Көп адам дүниеге бой алдырған, бой алдырып аяғын көп шалдырған. Өлді деуге болама ойлаңдаршы, өлмей тұғын артына сөз қалдырған деп. Төрелігін өзі шешкен Абай, бүгін жарқын бейнесімен де, жалынды жырымен де бізбен бірге өмір сүріп келеді. Ұлы ойшыл қазақтың бас ақыны Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына орай ақын өлеңдерімен өзінді оқу эстафетасын бізге де жолдаған екен. Абай шығармалары әлі күнге дейін өз маңыздылығын жоғалтқан жоқ. Сондықтан бұл бастаманы біз де үлкен қуанышпен қабыл алдық. Ол өткен заманның, кешегі түркі дүниесінің соққан тынысы болса да, бізге түсінікті, жүрегімізге қонымды. Абай лебі, Абай үні, ана тынысы, заман тынысы, халық үні. Абайдың жарқын бейнесі, жалынды жыры бізбен бірге мәңгі жасап келеді. Смотри, не заблудись и знай, куда идти. Вот выходи сюда на верные пути. Не хвастай, коль не учен, будь скромностью наделен. Лишь знанием жив человек, лишь знанием движется век, лишь знание святой сердец. Қалың елім, қазағым, қайран жұртым, ұстарасыз аузыма түсті мұртым, жақсы менен жаманды айырмадым, бірі қан, бірі майды, екі ұрттым. Бет бергенде жүзім сондай шырайлы, қайдан ғана бұзылды сарша сыртым, ұқпайсың өз сөзімнен басқа сөзді, аузымен ұра ортым, өңкей қыртым. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегі жұмыр келсін айналасы. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгілінен кеш сермедім. Бұл махрұм қалмағыма кім жазалы, қолымды дүпсірмесем өстермедім. Адамның бір қызығы бала деген, баланы оқытуды жек көрмедім. Адам ата-анадан туғанда есті болмайды. Естіп, көріп, ұстап, татып ескерсе, дүниедегі жақсы жаманды таниды дағы, сондайдан білгені, көргені көп болған адам білімді болады. Естілердің айтқан сөздерін ескеріп жүрген кісі өзі де есті болады. Әрбір естілік жеке өзі іске жарамайды. Сол естілерден естіп, білген жақсы нәрселерді ескерсе, жаман дегеннен сақтанса, сонда іске жарайды. Сонда адам десе болады. Бұл әдеби эстафетаны Жетісулы қыздардан Шырайлы Шымкент қаласы мен Ақтөбе облысының қыздарына жолдаймыз.